Қайырлы күн достар, қалайсыздар? Бүгін осындай жеңіл кешкі ас дайындайтын боламыз. Тауықтың қанаттарынан және гарнирге күрішпен кешкі ас немесе түскі ас дайындайтын боламыз. Ол үшін тауық қанаттарын алдын ала жуып алдым мен. Одан кейін оның үстінен кез келген дәмдеуіштерді салып, үйде бар. Оның үстінен кетчуп және майонезімізді салып, жақсылап маринадтап алатын боламыз. Тауықтардың қанаттарын кейбіреулер шеттерін кесіп алып жатады, бірақ мен бәрін осылай түгел салуды жөн көрдім. Осылай барлығын жақсылап жуып алып, дәмдеуіштерін бәрін салып болғаннан кейін осылай жақсылап араластырып алатын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер достар, өте керемет дәмді шығады және өте оңай, тез жасалады. Осылай маринадтап аламыз да шамамен жарты сағат, бір сағатқа бір шетке қойып қоятын боламыз, яғни бойына сіңіп тұруы керек. Енді гарнирге біз күріш дайындайтын боламыз. Мен негізінде осындай гарнир үшін осындай бір кесе күріш салсам, міндетті түрде 2 кесе су құятын боламын. Ал егер де 1 стакан күріш салсам, 2 стакан су құятын боламын. Гарнирді осылай жасаған өте дұрыс, өте керемет, дұрыс гарнир шығатын болады. Енді осы күріштерімізді жақсылап жуып алғаннан кейін кішкене ылғалын кетіріп алғанға дейін осындай сұйық майда кішкене қуырмалап алатын боламыз. Шамамен 2-3 минут. Оның үстінен тұзымызды саламыз. Мен 1 шай қасық тұз салдым. Және жақсылап кішкене араластырамыз да, енді оның үстіне жаңа айтқанымдай 2 стакан су құятын боламыз. Менде бұл жерде стаканның көлемі 250 мл. Енді сіз өзіңіздің отбасыңызға қарай күрішті салып аласыңыз. Осылай барлығын салып құйып, суын құйып алғаннан кейін күрішін астасынан көтеріп жақсылап араластырып алатын боламыз. Одан кейін қайнағаннан кейін жай отта шамамен 18-20 минутта гарнирімізді, яғни күрішімізді пісіріп алатын боламыз. Енді бір қатты қайнағаннан кейін бетін қақпағымен жауып, астын баяу отта қоямыз. Енді манағы дайын болған құстың қанаттарын барлығын өзіміздің ыдысымызға жақсылап орналастыратын боламыз. Яғни жалынды пеште алдын ала қыздырылған 180-200 градуста шамамен 40 минут немесе одан да көп уақытта пісетін болады. Міндетті түрде асықпай пісіріп алыңыздар, өйткені арасы жақсы болып пісу керек, шикі болып қалмау керек. Міне қасына мен осындай жасыл бұршақ қосып ұсындым, немесе кукуруза қосып ұсынсаңыздар болады, өте керемет дәмді болады.